домбыра күні құтты болсын. 2018 жылдан бері ұлттық домбыра күні тойланып келеді. Нағыз қазақ қазылар емес, нағыз қазақ домбыра дегендей Қадыр Мырзалиевтің өлеңі халқымыздың өмір сүру салтындағы домбырамыздың орнын тәйіндеп тұр. Өнеріне емделген дүниежүзіне сахнасында қазақ өнерін танытуға үлкен үлесі бар домбыраның қасиетті өміріне алатын орны ерекше. Осы орайда ұлттық құндылықтарымыздың, ұлттың нашаның домбыраның дүбірі әрқашанда рухымызды көтеріп, еліміздің еңселі елін бересін. Мереке құтты болсын. Деп жылағандай бабамыздан қалған даламыз, тіліміз секілді солармен теңдес ұлы қазынамыздың бірі домбыра. Сахнада Айжамал Өлеңова, домбыра өлеңі, авторы Ілияс Жансүгір. Құлағымды қиқулап, көңілімді қандыра, тәтті күйге тап, көрегенді күй қылап, құлшынатар домбыра, еңбек елдің жүрсі сау, жанымды бір жадыра. Көкейіме қондыра, тәтті әңгіме, жаңа өмірді жыр қыла, шешен сұңғыла, құлшынатар домбыра. Ойға бөтен, көрейікші саралап менің ішім, кім-кімдерге жамандық ойлайды екен, болды ма екен, көр жерге қоям екен. Төкші домбыра қоңырымды, кигізімді көрейін еміңімді, қандай дыбыстар шығар екен, бір бақытып көрейін көңілімді. Бабамның кім сыйламасын, мұрасын, құласа көңіл-күйге шұғыласын, егілген ердуаттың бұл домбыра, үйінған сәл-салайын құсқиясын, елімнің домбырамен зай бірге, шықақтана ән бірге, текеуімді тектікті қан бірге. Қан болсам шыдымдым, биікте жатқан бұлағым,
кітаптары бар негізі. Әнім қазақ жетпес бұрмасы авторы Жәнібек Пәрмен деген кітаптары бар. Мына атақты Илша апамыз